Женис күніне орай Теміртау тарихи өлкетану музейі суретші Юрий Пельтихинмен бірлесіп, соғыстың үрелі сандары атты жобаны жүзеге асырды. Бұл соғыстың куәгерлері мен ардагерлері күннен күнге азайып барады. Тек статистика, сананы сансыратар, жаны жоқ сандар қалуда. Ұлы Отан соғысы кезінде Қазақстанда 12 атқыштар, 4 кавалериялық дивизиялар, 50 жеке полктар мен батальондар жасақталды. Самарқанд кентінде бүгінде Теміртау қаласы 18 бен 40 жас шамасы аралығында 270 тұрғыны майданға шақырылды. Кеңес әскерінің шамамен 1 миллион солдаты Мәскеу түбіндегі шайқаста қаза болды. Қазақстанда құрылған 3 атқыштар дивизиясы Мәскеу түбіндегі шайқасқа қатысты. Алматыда құрылған 8-ші гвардиялық Панфилов дивизиясының 28 батыр панфиловшылары 20 шақты неміс танкілерін жойып, жаудың шабуылын тоқтатты. Ленинградтың қоршауы 872 күнге созылды. Қазақстандық құрылымдардың 3-тен 1 бөлігі Ленинград түбінде соғысты. Қоршауда болған жылдары 632 мың адам қайтыс болды. Оның бомбалар мен әуе атысынан 3%, аштықтан 97%. Жұмысшыларға, қызметшілерге, асыраудағы адамдарға нан беру нормасы 250 грамм болды. Балаларға 125 грамм бөлінді. Қалаға 150 мың ауыр артиллериялық снарядтар мен 107 мың өртегіш бомбалар лақтырылды. Қираған ғимараттар саны 3 мыңға жетті. Сталинград шайқасының ұзақтығы 200 күнге созылды. 1 миллион 300 мың кеңес солдаттары қаза тапты. Сталинград түбіндегі соңғы жауынгерлік ұшуда кеңес одағының батыры ұшқыш қарағандылық Нүркен Әбдіров жаудың 6 танкісін, зениттік артиллерияның 2 нүктесін жойды. 760 мыңнан астам адам Сталинградты қорғағаны үшін медалімен марапатталды. 122 мың жауынгер Кеңес одағының батыр жұлдызына ие болды. Курск шайқасы 50 күнге созылды. Шайқасқа 4 миллион адам қатысты. 70 мың қарулар мен минометтер, 13 мыңнан астам танктер мен өздігінен жүретін құралдар, 12 мыңға жуық әскери ұшақтар іске қосылды. Бұл шайқаста КСРО қарулы күштері 860 мың адамды жоғалтты. Курск түбінде мыңнан астам қазақстандық жауынгерлер қаза тапты. Ұлы Отан соғысы жылдарында Қазақстан аумағында 460 завод, фабрикалар, кеніштер, шахталар мен жекеленген өндірістер, олардың ішінде 220 эвакуацияланған кәсіпорындар салынды. Самарқан кентінің өзінде 3 өнеркәсіптік кәсіпорын салынған. 1942 жылы Каргресс нөмір 1 іске қосылды. 1943 жылы СК зауыты кальций карбитінің алғашқы тоннасын берді. 1944 жылы Қазақ металлургия зауыты алғашқы қазақстандық болатты сілдей ағызды. Ұлы Отан соғысы жылдарында Қызыл армияның 2 миллион 500 мың жауынгері мүгедектігіне байланысты әскерден шығарылды. 1945 жылы Самарқанд кентінде қазіргі Теміртау қаласы Ұлы Отан соғысының майданының мүгедек болып қайтқан адамдар саны 523-ке жетті. Соғыс жылдарында кеңес тұтқынына 2 миллион 389 мың 560
неміс әскери жауынгерлері алынды. КСРО аумағында 216 лагерлік басқарма және 2454 лагерлік бөлімше ашылды. Қазақстанда 50 лагер бөлімшесін құрайтын 7 лагерлік басқарма орналасқан. 1944 жылы Самарқанд кентінде неміс әскери тұтқындарына арналған 800 адамға есептелген лагер бөлімшесі ұйымдастырылды. Ұлы Отан соғысы жылдарында әскери қызметшілерді ордендермен және медальдармен марапаттау туралы 12.880.000 жарлық шықты. Ұлы Отан соғысы майдандарында соғысқан әрбір 5-ші адам марапатқа ие болды. 11.681 жауынгерге Кеңес одағының батыры атағы берілді. Оның ішінде 499-ы қазақстандықтар, 32-сі Қарағанды облысының тұрғындары. 2.500.000 марапат соғыстан кейінгі жылдары өз батырларын тапты. 400.000-ға жуық ордендер мен медальдар әлі күнге дейін тапсырылмаған. Ұлы Отан соғысы жылдарындағы КСРО-ның жалпы демографиялық шығындары 26.600.000 адамды құрайды. Оның 8.668.400-і әскери жауынгерлер. 18.000.000-ы жай халық пен лагер тұтқындары. Соғыс майданында 630.000 қазақстандық қаза тапты. Оның ішінде 184-і Самарқанд кентінің тұрғындары. Бұл жоба теміртаулық суретші Юрий Пельтихиннің көмегімен жүзеге асырылды.